Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгінгі зертханамыз 11-ші сынып физикасы бойынша. Мінекей қарап алған болсақ, бүгінгі зертхана осы кітап бойынша болады. 5-ші зертханалық жұмыс шынының сыну көрсеткішін анықтау. Тәжірибе жүзінде шынының сыну көрсеткішін анықтау және тәжірибенің жасалуын жақсарту жолдарын ұсыну екен жұмыстың мақсаты. Құрал жабдықтар: шыны жазық параллель пластина, 4 дана ағылшын түйреуіші, ақ қағаз транспортер. Біздің зертханамыз виртуалды түрде өткеннен кейін мына 4 дана ағылшын түйреуіші, ақ қағаз деген керек емес деп ойлаймын. Ары қарай. 7-ші суретке қарайтын болсақ, жазық параллель пластинадан жарық өткен. Сол жарық өткен кезде белгілі бір градусқа сынады мына бетта және альфа деген. Сол кезде AO түскен жарық, OV сынған жарық. Осының ұзындықтарын біз бірдей қылып сызуымыз керек. Ортада өс өткен, осы өске перпендикуляр A-ны сызамыз. Одан кейін соған перпендикуляр тағы да CV-ны сызамыз. Сол мәндерді, мына A-ды мен CV-ның ұзындықтарын сіздер осы кестеге түсіресіздер. Сол A-ды мен CV-ны бөлген кезде біз сол мына пластинамыздың сыну көрсеткішін таба алады екенбіз. Бұл бірінші тәжірибе бойынша. Екінші тәжірибеде сіздер тек қана жарық көзін белгілі бір градусқа бұруларыңызға болады. Немесе жазық параллель пластинаны да белгілі бір градусқа бұру арқылы екінші тәжірибені жасауларыңызға да болады. Түсінікті болса, онда виртуалды зертханамызға өтейік. Бұл жерде сіздерге құрал жабдықтарды қоятын орын берілген, мінекей ұзын көрсетілген. Бізге керекті құралымыз лазер. Не дегенмен, призмадан өткен кезде жарық бір түзу сызық бойымен орналасу керек екен. Одан кейін призма. Призманы сіздер өздеріңізге сай параметрлер таңдасаңыздар болады. Мінекей мұнда сырғыманы сырғыту барысында, немесе мына жерде қалам тұр, қаламға өздеріңізге керекті мәліметті жазып, немесе мына суретте тұр ғой, осының параметрлерін өзгертіп, өздеріңізге сай қылып призманы алсаңыздар болады. Бізде зертханамызда материалымыз жарық өтетін орта шыны болып есептелінеді, мына жерде стекло деп тұр. Сіздер алмаз немесе мұзды да алсаңыздар болады. Енді қарап тұрған болсақ, жарық призмадан өткен, бірақ сынған жарықты біз байқап тұрған жоқпыз. Не дегенмен, призмамыз белгілі бір градусқа бұратын болсақ, мінекей осы кезде жарықтың сынғанын байқайды екенбіз. Енді ары қарай бізге мұнда графикалық планшет берілген. Осы планшетке сіздер жаңағы түзулерді сызуларыңызға болады. Бұл жерде транспортер, өшіргіш, қалам берілген. Транспортерді алып, ортадан біріншімен өз сызып көрейін. Мышканың бір жақ бетін баса отырып, ортадағы доңғалақты бұрасаңыздар, транспортерді өздеріңізге керекті орынға апарып, немесе бұрауларыңызға болады. Неге қаншалықты сіздер дұрыс қоя алсаңыздар транспортерді, соншалықты сызған сызықтарыңызда соншалықты дұрыс шығады. Мына бөлігі бізде 90 градус болғаннан кейін осы бөлікке сай қылып алып тұрмын. Неге қаламмен сызамыз. Егер де қате кетіп жатса, қате сызылып жатса, ешкен етпейді, өшіргішті алып, өшіріп тастауларыңызға да болады. Қазір мен қойып алайын. Әрине бұл қоюда қатты қиындық беріп жатқан жоқ. Мінекей. Сызып алдық. Бұл ортада өз. Енді біз АО түзуін сызады екеміз. АО түзуін сызу үшін мына түскен жарықтан мен бұл жерде екінші точка деп тұр ғой, бірінші және екінші точка. АО түзуін мен бірінші сызып аламын белгілі бір ұзындыққа дейін. Мысалы, мен қанша деп сызуыма болады? 4 см қылып сызсам болады. Мінекей, қарап тұрмыз. 4 см
A10 ұзындығы. Бұл жерде сәл қате кетті. Өшіріп тастауымызға да болады. Сәл ғана қате кетті. Ол үшін де мен оны өшірдім. Іштен кетпейді. Міне 4 сантиметр қылып сыздым. Бұл AO-ның ұзындығы. Енді мен OV-ның ұзындығын сызуым керек. AO қаншаға тең болса, OV да дәл сондай шамаға тең болу керек. Оп. Міне, 4 сантиметр. Енді AD-ды түзуін өске перпендикуляр жүргіземіз. Ол үшін қазір мен транспортерді өзіме керекті градусқа бұрып аламын. Бұл жерде сіздер жазық пластинаның бір жақ бетіне параллель қылып алсаңыздар болады. Міне, параллель болған кезде осы жерден міне AD-ның ұзындығы қарап тұрсақ 25 мм-ге тең. Міне, мен осыны сызам. AD-ы. 25 мм. Енді ары қарай CV-ны сызам мен. CV 1,1 см немесе 11 мм деп алсақ болады. 11 мм. Неке оқушылар, мәндерді алдық. Сіздер осыны кестеге түсірсеңіздер де болады. Немесе осы сайтқа кіріп, өздеріңізде жаса салыңыздар да болады. Бұл жерде кәдімгі сызғыш берілген. Сіздер сызғыштың қателігін табуды білет шығарсыздар. Бөлік құнын 2-ге бөлсек, сызғыштың қателігін табуға болады. Енді бұл бірінші тәжірибе бойынша, ал екінші тәжірибеде дәл осы, бірақ сіздер мына призманың күйін орналасуын белгілі бір градусқа бұру арқылы дәл осыны қайталауларыңызға да болады екен. Мінекей. Осылай бұру барысында. Дәл солай мына бетін өшіріп, сіздер қайтадан екінші тәжірибені жалғастыруларыңызға болады. Мінекей оқушылар, зертханамыз бойынша жұмысымыз аяқталды. Осы сайтқа кіріп сіздер телефонмен де немесе компьютермен де кіріп жасай берулеріңізге болады екен. Осымен зертханамыз аяқталды. Барлығыңызға да сәттілік. Сау болыңыздар.